Kazakistan Respublikası Prezidentine dat. Menin esimim Ержан Зангермин. Қазір мал шаруашылығымен айналысып, нәпақамды тауып отырмын. Сол себепті қазіргі талқыланып жатқан жеке қосалқы шаруашылығы туралы заңға, конституциялық және де басқа да заңдармен берілген құқығымды пайдалана отырып, қарсы пікірімді білдіргім келеді. Ол заңды мұнда талқылау мүмкін болмағандықтан, ол заң қабылданса, не болатыны туралы қысқаша мысал келтіре кетсем. Өзінде 188 гектар ғана қоғамдық жайылымы бар ауыл әкімі, өз сөзін сөйлейтін, мал ұстағысы келмейтін, малдың қиын сасық, етін құнарлы тағам ретінде білетіндермен бірігіп, аулада ұстайтын мал басын шектеуге ұсыныс береді екен. Оны әрине жерді талан-таражға салып, жіберген аудан және облыс атқамінерлері қолдап, шектеп береді екен. Сосын бұл заң талаптарын орындамағаны үшін әкімшілік кодекстің 406 бабының 1-ші тармағы бойынша 50, қайталағаны үшін 100, 2-ші тармағы бойынша 125, қайталағаны үшін 250 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл салынып тонала басталады екен. Бұл ауылда 5 сиыр сауып, сүтімен күн көріп отырған адамның 5 сиырын сойғызып банкрот етіп, ауылдан көшуіне, қаладағы үйсіз, табыссыз қазақтың санын көбейтуіне, ауылдың қаңырап бос қалуына, мектептердің жабылуына, әкімдіктердің қысқаруына, мал санының азаюына, мал өнімдерінің қымбаттауына, еттің килограмы 100 доллар болуына, түптің түбінде жоқшылық пен аштыққа душар ететін заң болғандықтан ел президентіне бұл бассыздыққа жол бермеуді, осы құйтырқы заңды ойлап тапқандарды жазалауды сұраймын. Және бүкіл халық болып президенттің атына қарсылық хат жолдап, өз құқықтарыңызды қорғауды, бүкіл ел болып қол қойып жолдауларыңызды өтінем. Менің телефон нөмірім 8-707-825-825-8. Рахмет.